Қазақстандық шаруалар биыл 15 мың тонна сиыр етін экспорттайды. Жыл басынан бері межелі міндеттің 3-2 бөлігі жүзеге асыпты. Нақтырақ айтсақ, 10 мың тоннадан астам сиыр еті шетелге сатылды. Енді жыл соңына дейін қалған орында үлгереме? Жалпы еліміздің ет экспорттаудағы мүмкіндігі қандай? Талғатбек Әбдіғожа тарқатады. Қазақстан жайылымдық жердің көлемі бойынша әлемде 5-ші орында. Мал шаруашылығы үшін 180 миллион гектардан астам жайылым бар. Жем шөп алу үшін 2 миллион гектар жерді суармалы шабындыққа айналдыруға болады екен. Оған қоса тұрғындарының жартысынан көбі ауылдық жерде қоныстанған. Яғни ата кәсіппен айналысып, малды мыңғыртуға мүмкіндік мол бізде. Бірақ төрт түлігін өргізіп, өнімін өзгеге экспорттауда кенжелеп келеміз. Бұған не себеп? Сөйтсек, мал басы аз екен. Салыстыру үшін айтайық, 1990 жылдары Қазақстанда ірі қара малдың саны шамамен 10 миллионға жуық болған. Ал қазір ше? Қазір мемлекет бөлген қыруар қаржы мен бағдарламалардың арқасында сиыр саны енді ғана 7 миллионға жақындаған. 2014 жылдары бізге өте қиын болатын өзіміздің отандық малдарды табу. Демек, мына әзіргі таңда мына сыбаға бағдарламасының жақсы жұмыс істеуінің арқасында 2016-2017 жылдарда біздің 5 мың бастық ірі қара мал бордақылайтын кешенде өзіміздің отандық өнім десе болады, бұқашықтар тола бастады. Биыл 2018-де де 100% өзіміздің елдің бұқашықтары тола. Хош дейік, мал басы мыңғырсын, енді оны игеріп, пайдасын көру маңызды. Бұл тұста еліміздің географиялық орналасуы өте қолайлы. Екі жағымызда екі алып нарық тұр – Қытай мен Ресей. Қос мемлекет жылына 2 миллион тоннадан астам ет сатып алады. Енді шаруалардың осы мемлекеттерге өнім ұсынуына жағдай жасау керек. Компаниялардың шетелге көрмеге қатысуына атсалысамыз, және де оларға ақпарат береміз тасымалдау жолдары бойынша, шетелдік қағаздарын алу рәсімдері бойынша, қандай рұқсаттама қажет, қағаздар қажет, одан бөлек қандай лабораториялық тексерістен өтулер қажет, соның бәрінен біз ақпарат толығымен береміз, және шетелден келетін сатып алушылармен кездесу ұйымдастырамыз жиі. Одан бөлек Қазақстанның еті бойынша ұлттық бренд бар, Казмит деген. Ол бренд бойынша Қазақстанның кәсіпкерлерінің шетелде көрмеге қатысуы төленеді. Нұралы Бөкейханның айтуынша, бүгінде қазақстандық 5 компания Қытайға ет экспорттауға рұқсат алған. Жыл соңына дейін тағы 20-сы осы тексерістен өтуге ниет білдіріп отыр. Бірақ әзірге бұл елге өнім жеткізген ешбірі жоқ. Тек сатып алушылармен байланыс орнатып жатыр. Қараша айындағы Қытайдың Шанхай қаласындағы өтпекші импорттық көрмеге Қазақстанның 35 компаниясын апарудамыз. Оған ұлттық стенд құрдық. Қытай тарапынан бұл көрмеге 144 мың компания тіркелді. Сатып алушы компания, сауда компаниялар. Қазақстанның сапалы етіне қызығатын мемлекет жалғыз Қытай емес екені белгілі. Бүгіннің өзінде шаруаларымыз Иран, Бахрейн, Біріккен Араб Әмірліктері, көрші Ресей мен Өзбекстан мемлекеттеріне қой және сиыр етін сатып жатыр. Көптеген инвесторлар мына Қазақстанға қазір бет бұрып жатыр. Мына біздің осы бағдарламаларды көріп, біздің мына табиғи жағдайымызды байқап, мына біздің жайылым жердің көлемін көріп, сөйтіп мына жерде үлкен перспективаны көріп жатыр да, сөйтіп осы асығып келіп, міне біз осы жерге инвестиция жасаймыз, құямыз, осы жерде мал соятын зауыттарды жасаймыз, мына малды бордақылау алаңдарын жасаймыз деп осындай инвестициямен келіп жатыр. Ауыл шаруашылық министрлігі 2027 жылға дейін еліміздің ет өндіру әлеуетін 1 миллион тоннаға жеткізуді жоспарлап отыр. Біз әрине жарқын жоспарды қолдаймыз. Тек бұл өз базарымыздағы бағаның шарықтап кетуіне әсер етпесе игі еді. Талғатбек Әбдіғожа, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24, Астана.